Министр экологияға үндеу жасағым келіп тұр. Мынаны өзіміз көзімізбен көрдік. Былтырдан бері айғай шу болып, осы жерге экология апат болғай тұр, соған қарсымыз. Міне, өз көзімізбен көрдік. Бастаулар, экологический нормалары бәрі, нарушение сі бәрі дәлелдеп тұр. Мына жерде жаңағы облыстың Алиев мырзаның замы да жүр, бәрі көріп отырмыз. Міне, мынандай қандай не, мына фабриканың өзі, әне, ең биік жерде, жотаның үстінде тұр. Сондай жерлер тұр. Ертең мыналар ешқандай утечка болмайды деген бәрі жалған сөз. Желдің бәрі ауылға кетеді. Міне, жаңа мына неше мәшін шықты, 20 мәшін шықты ма, 15 мәшін шықты, соның артынан қандай шаң болып кетті мына жел. Ал жел жоқ, бәрі шаң нетеді. Бұны тоқтату керек. Бірақ талабымыз: мынаны тоқтату керек. Өзіңіз лично осында келіңіз. Мен 11-інде кездесемін ол кісімен. Қазір енді айтарым: міне, ауылдың, міне, бар, бәрі ауылдың несі. Жаңғыз бұл жерде біз де ешкім нетіп жүрген жоқпыз. Міне, халық айтады. Қарсысыздар ма? Қарсы, қарсы! Тоқтату керек па?